Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мақсат Болатұлы, сурда аудармашы Людмила Изотова. Алда көретіндеріңіз. Жақсы ауданда нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы жүйелі жүзеге асып келеді. Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің өңірлік филиалы ағымдағы жылдың 9 айдағы жұмысын қорытындылады. Бұл туралы мен Әйгерім Мағамбетова бірер минуттан соң баяндап беремін. Жас таланттар жарқылы Мағжан Жұмабаев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында дәл осындай атау мен арнайы іс-шара болып өтті. Еліміздің нағыз отансүйгіш ұлдарын қалыптастыруды мақсат еткен кештің барысы туралы сәлден соң мен Әсем Қаматайқызы тарқатып айтатын боламын. Елімізде латын әліпбиіне өту үш кезең бойынша жүзеге асырылады. Ол жайында мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы журналистермен өткен баспасөз жиынында мәлімдеді. Бірінші үкімет жанынан латын графикасын қазақ тіліне енгізу жөнінде жұмыс тобы құрылады. Екінші сол графиканың емле ережелерін жасайтын орфографиялық лингвистикалық комиссияны құру жоспарланды. Осы арқылы барлық нормативтік құқықтық базаны ретке келтірілуі мүмкін болады дейді министр. Сондай-ақ латын әліпбиі негізінде қазақ тілінің үлкен орфографиялық сөздігі шығатынын атап өтті. Асығыстықты жасауға болмайды. Біз қазір апробация өткіземіз, соның кейін тағы да ғалымдармен ақылдасып, ары қарай мектепке арналған оқулықтар шығады. Олардың сапасын көруіміз керек. Ең бастысы жаңа айтып жатқан 25 жылға шейін уақыт бар, сол жақты біз жан жақтан қарастыруымыз керек. Павлодар мұнай өңдеу зауытынан шыққан алғашқы отандық бензин өңірлерге жіберіле бастады. Бұл туралы үкімет отырысынан кейін энергетика министрі Қанат Бозымбаев айтты. Айта кету керек, өткен аптада Павлодардағы зауыт ұзақ жөндеу жұмыстарынан кейін іске қосылып, тәулігіне 1200-1500 тонна көлемінде бензин шығара бастаған. Алғашқы 1200 тонна өнім Павлодар, Шығыс Қазақстан, Ақмола және Солтүстік Қазақстан облыстарына жіберілген. Алайда ішкі нарықта әлі де Ресей бензині басым. Себебі осы айда көрші елден 95 000 тонна бензин жеткізілген. Бұл бензинді сатып тауысу үшін уақыт керек. Содан кейін ғана нарықты отандық жанар жағармай жайлай бастайды. Осы айда ішкі нарықтағы бензиннің 60% ресейдікі болса, алдағы айда бұл көрсеткіш 25%-ға дейін азаймақ. Қазір бұл өзінде бензин шығарылып жатыр, бірақ технологиялық режимге шығу керек. Келесі 4-5 күннен кейін. Екі шапта сатылатын болады. Осы бензин ресейдік бензин. Қазір үш зауыт, біздің зауыттарымыз істеп жатыр, сондықтан екінші елі осы қарашаның соңына дейін корректировка, осы бағаларын корректировка болуы мүмкін. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы жас буынға ұлт құндылықтарын сіңірудің жолы қайсы, қандай азамат етіп қалыптастыру қажет деген сауалдарға нақты жауап береді. Еліміздің кешегі жүріп өткен жолы, бүгінгі бағыт бағдары, кемел келешекке жеткізер алғышарттары аталған бағдарламалық мақала білім беру саласы қызметкерлеріне бірқатар міндеттер жүктейді. Күн сайын бояуы құбылған айналмалы заманда өскелең ұрпақтың бұқаралық санасын қалыптастыру, елжандылығын ұштау қоғам мүшелерінің баршасына ортақ міндетті. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы бәсекеге қабілетті ұлт қалыптастыруды мақсат тұтады. Жаһандану дәуіріндегі ел дамуының басты алғы шартына айналған бәсекелік қабілет білімнің салтанат құруымен анықталмақ. Бұл бағытта білім беру саласы қызметкерлерінің жас буынды рухани кемелдікке баулуы аса маңызды. Кез келген мемлекеттің басты байлығы адамдар, оның тұрғындары. Ал адамның байлығы оның рухани болмысы, ішкі жан дүниесінің байлығы. Сондықтан да қандай да бір мемлекеттің өркениетке жетуі, дамуы оның өз азаматтарының рухани кемелдігімен анықталады. Бұл ретте біздің білім беру саласына жүктелетін міндет аса зор. Рухани жаңғыру ұлтымыздың өткені мен бүгінін таразыға салып, дәстүріміздің озығын қайта түлетуді қажет етеді. Жас буынды салауатты өмір салтына баулуда тамырын көнеден тартқан қазақ күресі де өз үлесін қосуда. Бұл спорт түрі жас жеткіншектердің өз ұлтын, қазақ халқының болмысын сезінуіне жол ашады. Елбасымыз айтып атқан рухани жаңғырудың бір бөлігі осы емес пе? Балалар өздерін өздері танып, қанынан іздесін кім екен. Оны ауызын толтырып, қазақпын деп айту керек, және қазақпын деп мақтаныш қылу керек, мақтан тұту керек. Мен қазақпын, елім, жерім, елбасым бар, әнұраным бар. Төлік өнерім бар, күресім бар, мәдениетім бар. Осы көшенің өңір білесіндер, Ақан сенімен бір жан сал, осынан шыққан, құлагердің дүбірін естіген, қазірет
Науан Хазрет, Хазрет көрген, хан көрген Абылай ханды. Сол ұрпақтан, мынау солың ұрпақтары ғой. Бұлардың болашағы зор деп санаймын. Рухани жаңғыру тұтас қоғамның толысуын, білім мен мәдениеттің озық үлгілерін игеруін талап етеді. Бұл баршаға ортақ іс. Демек, еліміздің дамуына немқұрайлы қарамайтын әр азамат табысқа жету жолында ізденуге міндетті. Ауғанбек Манарбекұлы, Бауыржан Смағұлы, Көкші ақпарат. Жыл соңына дейін Степногорск қаласында екі инвестициялық жоба іске қосылады. Алғашқысы Биотрон Групп серіктестігінің құтыруға қарсы вакцина өндіретін желісі. Екіншісі Қазақ алтын технология кәсіпорнының Ақсу және Бестөбе кеніштеріндегі қайта өңдеу фабрикалары. Атап өту керек, бұл жобалар индустриалды инновациялық даму бағдарламасының аясында қолға алынған. Ашылу рәсіміне ел президенті қатысады деп жоспарлануда. Бұл жөнінде Степногорск қаласының әкімі Әнуар Күмпекеев мәлімдеді. Степногорск қаласы жедел дамып келе жатқан индустриалды аймақ. Облыстың басқа аудандарымен салыстырғанда бұл шаһар ірі зауыттар мен кәсіпорындардың көптігімен ерекшеленеді. Атап айтқанда, қазір Степногорск аумағында тау-кен өнеркәсібі, химиялық өңдеу, машина жасау, энергетикалық өнеркәсіп бағыттарындағы бірқатар өндіріс ошақтары жұмыс істеуде. Индустриалды инновациялық даму бағдарламасына 16 жоба енгізілген. Бүгінге дейін оның 12-сі пайдалануға берілді. Енді тағы екеуі желтоқсан айында іске қосылмақ. Біз жыл сайын елбасының қатысуымен жалпы ұлттық телекөпір барысында индустриалды инновациялық жобаларды іске қосып келеміз. Биылда сол шара өткізіледі деп отырмыз. 90 айында Степногорск аумағында екі фабрика пайдалануға беріледі. Оған жалпы сомасы 20 миллиард теңге жұмсалды. Сол арқылы 300-ге жуық жаңа жұмыс орындары ашылады деп күтіліп отыр. Жалпы біз өңдеу саласындағы кәсіпорындардың жұмысын жандандыруға мән беріп жатырмыз. Индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында өнеркәсіптік кәсіпорындар ашу үшін шамамен бүгінге дейін 51 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылған. Нәтижесінде 1,5 мыңға жуық жаңа жұмыс орындары құрылды. Сондай ақ қала әкімі тек ірі өндіріс қана емес, шағын және орта бизнестің де қарқын алып келе жатқанын атап өтті. Қазіргі уақытта Степногорск аумағында 3,5 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектісі бар. Оның 478-і кәсіпорындар болса, 3089-ын жеке кәсіпкерлер құрайды. Барлығына да мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде қаржылай қолдау көрсетіліп келеді. Нұргүл Нұрбайқызы, Василий Вережников, Көкші ақпарат. Жақсы ауданда нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы жүйелі жүзеге асып келеді. Жеке кәсібін бастауға ниет білдіргендер үшін бизнес негіздері бойынша оқыту курсы ұйымдастырылып, кәсібінің нәсібін көрулеріне жан-жақты қолдау көрсетіледі. Нәтижесінде аймақта шағын және орта кәсіп қарқынды түрде дамып келеді. Жақсы ауданда мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көріп отырған жандардың қатары жыл санап артып келеді. Өңір кәсіпкерлері әсіресе өнім өндіру, ауыл шаруашылығы, жер өңдеу мен жүк тасымал салалары бойынша мемлекеттен қолдау алғысы келеді дейді мамандар. Биылғы жылы жақсы ауданына 113 миллион ақша бөлінді. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша бізге 21 адам несие алды. Бағдарламаның үшінші бағыты бойынша қысқа мерзімді оқытуға бізге 220 адам мұндай мамандықтар тракторист, аспазшы, парикмахер сияқты мамандықтарға оқытуға жіберілді. Ағымдағы жылдың 1990-да құрылған жақсы сүт ауыл шаруашылық кооперативі ынтымақ бағдарламасы арқылы ауыл шаруашылығын қолдау қорынан 12 миллион теңге көлемінде несиеге қол жеткізді. Алған қаражатқа модульді сүт қабылдау бекетіне қажетті құрал жабдықтар сатып алған. Біз қазіргі заманғы модульді сүт қабылдайтын бекетте тұрмыз. Мұнда сүттің сапасын ұзақ уақытқа сақтай отырып, қысқа мерзімде сүт талқандатуға болады. Шаруалардан сүт қабылдауға арналған УАЗ көлігін сатып алдық. Қабылданған сүт Көкшетау қаласына жөнелтіледі. Модульді сүт қабылдау бекеті іске қосылған кезде екі адамға тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Сондай ақ жекелеген шаруашылықтар алысқа бармай ақ жоғары бағамен сүт тапсыруға мүмкіндік алады. Бұдан бөлек жақсы сүт кооперативі сүт бағытындағы ірі қараның басын көбейтуді жоспарлап отыр. Ерболат Серікбай, Марат Ахметжан, Көкші ақпарат. Бүгінде өңірде туризм саласы экономиканың басым бағыттарының бірі болып табылады. Облыстың туристік кластеріне 800-ден аса осы саладағы кәсіпорын үш ұлттық парк кіреді. Қазіргі таңда өңірде Шучье-Бурабай курорттық аймағын дамытуға қатысты жоба кезең-кезеңімен жүзеге асып келеді. Осы орайда Ақмола облысы әкімінің туризм мәселелері жөніндегі кеңесшісі Марат Иғалиев пен облыстық туризм басқармасының басшысы Шынарбек Батырханов Ақмола облысының туристік саласын дамыту тақырыбында брифинг өткізді.
Елбасының тапсырмасын жүзеге асыру аясында қолға алынған Шучебурабай курорттық аймағын дамытуға қатысты жобаның 2017-2019 жылдарға арналған үшінші кезеңін жүзеге асыру жоспары бекітілді. Оған 61 миллиард теңге қаржы бөлінген. Үкіметтің отырысында Шучебурабай курорттық аймағын дамытуға қатысты жобаның аясында атқарылатын 33 шара бекітілді. Олардың басым бөлігі инфрақұрылымды дамытуға бағытталған шаралар. Ақмола облысы 33 шараның 25-ін ортақ қаржыландыруды көздеп отыр. Жергілікті бюджеттен бөлінетін қаражат көлемі 3,1 миллиард теңгені құрамақ. Бұл өңір экономикасы үшін қомақты сома деп есептеймін. Өңір басшысы курорттық аймақтарда жаз мезгілінде ғана емес, жыл 12 ай туризмді дамыту қажеттігін алға тартқан болатын. Осы орайда Four Seasons жобасын қолға алуды тапсырған. Қазірдің өзінде аталмыш жоба аясында қысқы мезгілде жаңа жылдық бағдарламалар циклін ұйымдастыру жоспарланып отыр. Бұдан бөлек аймақ басшысы облыстық туризм басқармасының штатын кеңейтіп, қосымша жұмыс орындарын бөлу туралы шешім шығарды. Оңға жуық креативті шет тілдерін меңгерген жастар аталмыш басқармаға жұмысқа қабылданатын болады. Жиын барысында Ақмола облысы әкімінің туризм мәселелері жөнінде кеңесшісі Марат Иғалиев Шучебурабай курорттық аймағын дамыту мәселесімен ғана шектеліп қалмау қажеттігін алға тартты. Біздің өңірде 17 аудан бар. Мен бүгінгі жиынды пайдалана отырып, аудан әкімдерінің де бұл іске белсене араласуын сұрар едім. Бүгінде барлық аудандар бұл істі ойдағыдай қолға алып жатыр деп айта алмаймыз. Қорғалжын, Сандықтау сынды керемет орындар бар. Оларда туризм саласын дамытулары қажет. Өңір басшысы Шучебурабай курорттық аймағын ғана емес, Көкшетау қаласында да туризмді дамытуға қажеттігін тапсырған. Бурабайға келген туристер облыс орталығына да барып, демалып қайту үшін оларға қалада тиісті жағдай жасау міндеті де бүгінде алға қойылып отыр. Сондықтан да жуық арада қалада түрлі демалыс нысандары бой көтеретін болады, деді облыс әкімінің туризм мәселелері жөніндегі кеңесшісі Марат Иғалиев. Әйгерім Бекмағамбетова, Василий Вережников, Көкше, ақпарат. Қазақстанның жүз жаңа есімі. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақала шеңберінде тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуына және білім, ғылым, өндіріс, мәдениет, әдебиет салаларының дамуына өзіндік үлес қосқан азаматтарды халық арасында кеңінен насихаттау үшін елімізде осындай жоба қолға алынған болатын. Оның өңірлік нұсқасына Степногорск қаласындағы ұлттық биотехнологиялар орталығының директоры Дархан Балпанов та енгізілді. Тақырыпты әріптесім Нұргүл Нұрбайқызы жалғастырады. Дархан Серікұлы осыдан 10 жыл бұрын Қарағанды мемлекеттік университетін бітірген. Мамандығы химик-биолог. 2007 жылы Степногорск қаласындағы ұлттық биотехникалар орталығына басшы болып тағайындалды. Содан бері бұл мекемеде жағымды өзгерістер орын алды. Оның ең бастысы тұрғындарға медициналық қызмет көрсететін биомед диагностикалық орталығының құрылуы. Одан бөлек жан-жануарларға арналған вакцина дайындалып, экологиялық таза препараттардың өндірісі жолға қойылды. Қазір мекеме 24 патентке авторлық куәлік алып, 12 препаратты мемлекет тіркеуден өткізген. Біздің жалпы мәселелеріміз, істеп жатқан жұмыстарымыздың бәрі жаңағы ауыл шаруашылығында, сосын жаңағы тау өндіріс мәселесін, проблемаларын шешу, медицина саласында жұмыстар жасалып жатыр. Оның ішінде жаңағы биотехнология саласында. Биотехнология дегеніміз ол жаңағы бактериялармен жұмыс істеу. Степногорск қаласында жаңағы вакциналар шығарып жатырмыз, сосын жаңағы егін еккенде, сосын жаңағы әртүрлі малға өсіретін шөптер еккенде, жаңағы тамақ, малдың тамағына өсіргенде әртүрлі биопрепараттар шығарып жатырмыз. Бүгінде орталық мемлекетаралық бағдарламалардың шеңберінде Ресей Федерациясы мен Беларусь Республикасындағы әріптестермен бірлесе отырып, тағы да бірқатар бірлескен жобаларды дайындауда. Өзінің айтуынша, ол ауыл шаруашылығы саласына қажетті тыңайтқыштарды өндіру бағытында болмақ. Мекеме биыл Оңтүстік Кореядан жоғары сортты картоп әкеліп, одан өнім алу үшін сараптама жүргізген. Орталық мамандары зерттегелі оны Қазақстанда да өсіруге болады деген байлам жасады. Жүз жаңа есімнің біріне лайықты деп танылған азамат ұжымға келген жастарды да тәрбиелеп, өзінің ғылыми тәжірибелерімен бөлісіп отырады. Жастарға өте жақсы қолдау көрсетеді. Бұнда барлық жағдай, яғни жастардың дамуына, яғни өз-өздерін көрсетіп, тәжірибе жинауға барша мүмкіндікті жасап отыр ол кісі. Енді ол кісі өз ісінің маманы деп айтуға болады. Атап өтетіні, Дархан Серікұлы Степногорск қаласындағы әлеуметтік нысандардың инфрақұрылымын дамыту үшін қайырымдық шараларын өткізуге бастамашы болып келеді. Ғылымды дамытуға қосқан үлесі үшін Қазақстан Республикасы жас ғалымдарының мемлекеттік сыйлығына ие болды. Сонымен қатар Ресей ғылым академиясы ғылыми әріптестік қорының күміс медалімен марапатталған. Жас ғалымның ендігі жоспары ауыл шаруашылығы бағытындағы тыңайтқыштарды өндіріп, оны қолданысқа енгізу болып отыр.
Нургүл Нурбайқызы, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Ақмола облыстық статистика департаментінің ресми мәліметтеріне сәйкес, ағымдағы жылдың қыркүйек айында тұтынушылық бағалардың көрсеткіші 104,1% құраған. Азық-түлік тауарлары 2,8%, ал азық-түлікке жатпайтын тауарлар 5,4%-ға дейін қымбаттаған. Ақылы қызмет тарифтері де 4,3%-ға дейін өскен. Бұл туралы Қазақстан Республикасы ұлттық банкі өңірлік филиалының ағымдағы жылдың 9 айдағы жұмысын қорытындылауға арналған брифингте мәлім болды. Алдыңғы аймен салыстырғанда қыркүйекте долларды сатып алу көрсеткіші 26%-ға, евро 42%-ға төмендеген, ал ресей рублін сатып алу көрсеткіші керісінше 4%-ға артқан. Ал депозиттерге келетін болса, ағымдағы жылдың 9 айдағы қорытындысына сәйкес, облыс бойынша банктердегі депозиттердің жалпы көлемі 134,1 миллиард теңгені құрайды. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 20%-ға артқан. Ұлттық банк өкілдерінің айтуынша, соңғы кездері көпшілігі депозитті доллардан гөрі теңгемен ашуды ұйғаруда. Осылайша бүгінде өңір банктеріндегі депозиттердің 33% ғана доллармен, қалғаны теңгемен сақталған. Несие нарығы да күннен күнге үлкен сұранысқа ие болуда. Облыс экономикасына түскен несиелік салымдардың жалпы сомасы 191 миллиард теңгені құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 16,9%-ға артық. Бұдан бөлек тұтынушылық несиелендіру деген сұраныс та жыл санап артып келеді. Ағымдағы жылдың 9 айында тұтынушылық несиелендіру өткен жылмен салыстырғанда 73%-ға артық берілген. Жалпы сомасы 40 миллиард теңгені құраған. Ипотекалық несиелендіруге де сұраныс артуда. 9 айда 6,2 миллиард теңге ипотекалық несие берілген. Бүгінде ұлттық банк тұтынушылардың құқығын қорғауға арналған НБК онлайн мобильдік қосымшасын іске қосқан. Ұялы телефонға аталмыш қосымшаны жүктеп алған соң, азаматтар ұлттық банкке сұрағын тікелей жолдап, онлайн түрінде жауап ала алады. Бұл жерден алтын құймалар, банкноттар мен монеталарға қатысты да ақпарат алуға болады. Қазіргі таңда алтын құймалармен бірге күмістен жасалған коллекциялық монеталар да үлкен сұранысқа ие. Оларға ғаламтор желісі арқылы да тапсырыс беруге болады. Айгерім Бекмағамбетова, Василий Вережников, Көкше, ақпарат. Қазақстан қолма-қол ақшасыз экономиканы дамытпақ. Осы орайда Бурабай кентінде туристік аймақта сатып алынған тауармен көрсетілген қызметтер үшін қолма-қол ақшасыз есеп айырысу тақырыбында жиын өтті. Аталмыш пилоттық жобаны іске асыру заманауи төлем технологияларын тиімді пайдалануға жол бермек. Бурабай Қазақстанның Інжу маржаны, Қазақстандық Швейцария атанған аймақ. Жыл сайын мұнда келуші туристердің саны артып келеді. Алдағы уақытта тіпті әлемдік деңгей дәрежесі берілмек. Әлбетте, алыс-жақын шетелдік туристерді тарту үшін оларға бар жағдайды жасау қажет ақ. Демек, көрсетілген қызмет пен сатып алынған тауарлар үшін қолма-қол ақшасыз есеп айырысу бүгінгі күннің талабы. Десек те, соңғы статистикалық мәліметтер көңіл көншітпейді. Қазақстанда төлем карталары арқылы есеп айырысудың барлық сомасының үлесі 16,4% ғана. Оның 14,6% Ақмола облысына тиесілі. Қаржының басым бөлігі осы туристік аймаққа түседі. Салық төлеушілердің 15,4% ғана посттерминалдарды қолдануда. Аталмыш пилоттық жоба көлеңкелі экономика көлемін төмендетудің бірден бір жолы. Жемқорлықтың жолын кесіп, ашық қоғамға қадам басу деген сөз. Қолма-қол ақшасыз есеп айырысу салық төлеушілер үшін жасалып отырған мүмкіндік. Егер әлемдік тәжірибені алып қарайтын болсақ, басым көпшілігі тек қолма-қол ақшасыз есеп айырысып, төлем карталарын қолданады. Тіпті Канада елінде арнайы заңнама да бар. Оған сәйкес, кез келген жеке тұлға сатып алынған тауарлар үшін тек төлем карталарымен ғана есеп айырыса алады. Бұл қылмысқа қарсы әрекеттердің бірі. Аталмыш пилоттық жоба аясында Бурабай мемлекеттік ұлттық табиғи паркіндегі туристік аймақтың 5 бақылау бекеті қайта қалыпқа келтірілмек. Жиында кәсіпкерлерге төлем карталары арқылы төлемдерді қабылдау қондырғысын қамтамасыз ету міндеті жүктелді. Гүлмира Аманбаева, Бауыржан Смағұл, Көкше ақпарат. Өңірде 29 қазан қамқоршы күні ерекше аталып өтті. Айтулы мерекеге орай шаңырақ және ана үйі қоғамдық қорлары өз балаңды қаншалықты сезінесің атты байқау ұйымдастырды. Байқауға өңірдің қамқоршы, асырап алушы және патронажды отбасылар қатысып өз өнерлерін ортаға салды.
Елімізде қамқоршылар күні 2010 жылдан бастап аталып өтілуде. Айтулы күнге орай ұйымдастырылған байқауға өңірден 5 қамқоршы отбасы және олардың отбасында тәрбиеленіп жатқан балалар қатысты. Басты мақсат қамқоршылар мен патронаттық тәрбиешілерге қолдау көрсету, өз отбасына бала қабылдаған отбасыларға алғыс білдіру дейді ұйымдастырушылар. Міне бүгінде осы байқауда қамқоршы және асыраушы отбасылар кездесіп тәжірибелерімен бөлісіп жатыр. Жалпы мұндай шаралар қоғамға бала асырап алу қорқынышты емес екенін, кез келген баланы өз балаңдай жақсы көріп кету мүмкін екендігін көрсетеді. Сондықтан осында қайырымдылық қорлар бірігіп, жетімсіз Қазақстан міндетін іске асырудамыз. Облыстық дарынды балалар шығармашылық орталығында өткен байқауда қатысушылар 4 кезең бойынша сынға түсті. Яғни олар бейне баян арқылы өз отбасыларын таныстырып, отбасылық ән шырқап би биледі. Сайыс қорытындысы бойынша Зеренді ауданынан келген Баймахановтар отбасы сайыс кезеңдерінен сүрінбей өтіп, жүлделі бірінші орынға ие болды. Мен негізі мынау осындай конкурс байқауларға өте ризамын. Бас кезінде мен ойлайтынмын, біз бала алып жатырмыз, кімге керекпіз? Енді теріс пікірлер де болды, оң пікірлер де болды. Қолдап жатқандарына көптен көп рахмет. Атап өтерлігі өңірлік бала асырап алу орталығы өз қызметін бастағанына бір жыл болған. Осы уақыт аралығында балалар үйі мен жетімдер санының біршама азайғанын көңіл қуантарлық көрсеткіштер дәлелдеуде. Мәселен, облыста 2016 жылы жетімдер саны 380-ге жетсе, 2017 жылы бұл көрсеткіш 20 балаға азайған. Ал балалар үйі өткен жылы 6 болса, осы жылы оның 4-теуі ғана қалған. Мамандардың айтуынша, жаңа туған сәбиден 3 жасқа дейінгі балалар ерекше сұраныста екен. Дегенмен өз отбасыларын тауып жатқан 12-13 жастағы балаларда жоқ емес. Сондықтан бала асыраймын деушілер тек облыс көлемінде ғана емес, сондай-ақ Қазақстанның барлық өңірінен іздеп өз отбасына қабылдауына әбден болады. Айгүл Бекетқызы, Марат Құмарұлы, Көкше ақпарат. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы болашақтың тізгінін ұстар ел тұтқасы жастардың отанға туған тілге деген сүйіспеншілігін арттыра түсуге ықпал етуде. Жас таланттар жарқыла. Дәл осындай тақырыпта өткен әдеби кештің қатысушылары да өрімдей жастар. Мақсат өлеңдер бойына өз елін мақтан тұтар өлсел рух қалыптастыру. Жастарды қазақстандық патриотизмге шығармашылық жағынан дамыған жеке тұлға ретінде тәрбиелеу қажет. Бүгіннен бастап ұлттық мінез құлық, биік талғампаздық, ұлттық намыс қасиеттерін сіңіріп қалыптастыруымыз керек. Бұл елбасының елертеңі жастардың тәрбиесіне қатысты межелі ойлары. Мағжан Жұмабаев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасының ұйытқы болуымен өткен әдеби іс-шара да осы мақсатты негізге алған. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, еркін елде өскен ұрпақтың рухы әрдайым биік болу тиіс деген. Себебі жастары жалын жүректі, өршіл намысты, биік рухты болса, ол елдің еңсесі де биік болады деген. Сондықтан да осы болашақ ұрпақтың намысшыл ғып, патриот ғып, жас отаншыл ғып тәрбиелеу, ол біздің ортақ міндетіміз. Жас таланттар жарқылы атты шараға Көкшетау қаласының бірқатар білім ошағынан 30-ға тарта оқушы қатысып, өз өнерлерін көрсетті. Бірі домбырада ән салса, енді біреулері заманауи би үлгісімен ерекшеленді. Ал 10-шы мектептің оқушысы және қалалық тілдарын байқауының жүлдегері Павел Каплин болса, өлең оқуда шеберлігін танытты. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа, еркіндік, қош келдің. Өз еліме, өзі мүге болам ба, алшан басып жүре алмаса, алты алаш азаттығым, қадірінде жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да, ала берген азаттықтың әр сәтті аманат қой маған, саған, оған да. Айта кетейік, кітапханашылар осы кешке кәмілетке жасы толмаған балаларды бейімде орталығындағы жастарды да тартқан. Олар да туған жер тақырыбында ән салып, шараның шырайын келтірді. Әсем Қамат Тайғызы, Сабырбек Құлатайұлы, Көкше ақпарат. Әзірге осы, келесі кездескенше күн жақсы.